Достар, мен бұл өмірді сіздер үшін аштым, себебі мен сіздерге әр нәрселерді үйретемін. Үйрететін өмір жаңа серия. Мен сіздерге әртүрлі нәрселерді үйрететін боламын. Ал біз ендеше бастаймыз. Ал, достар, мынау сіздерге не болады айтпақшы, қиын болады, иә. Сіздер біреудің арқасынан қайталаған кезде осыны алады да, міне, осы кезде, Кәдімгідей стартта жүріп өттіңдер ғой. Бір Міне. сөйлегенде тоқтай алмай жатырсыңдар. Ой, апа, міне, ортасынан, Мен ай, ештеңе көрмеймін. Көрсем, сериалымды көремін. Міне, Ол сериалдың ішінде де арасында не болмайды, иә, байлар екен. бүйтіп бұзған кезде. Көре алмай жүрмін. Бұл басқа серия айтпақшы. Достар, мен сіздерге бүгін күшті нәрсе үйрететін боламын. Ал тамашалап отырыңыздар. Міне, осы жаққа, Ағызым міне. соғып, біртүрлі болып тұр. Әй, сосын сен сырттан сөйлеуді қой. Түсіндің бе? Міне. Болды, апа. Ал осы керек. Мен демеймін ғой, апа. Аспанға осылай жеткіземіз, достар, аспанға жеткізе алайық. Ал, достар, мен сіздерге тез жеткізудің амалын үйретейін. Осылай басып отырасыздар и сосын ұшып отырасыздар. Арасында абайлап жүріңіздер. Ал, достар, біз ана төбеге жеткіздік. Ал енді тамашалаңыздар. Төбені. Міне, басқа бастады, спичкамен кетеді. Ю! Көрдіңіздер ма? Ура! Мәселен, тағы да сіздер бір сіздерге бір нәрсе айтайын. Ертең ене болғанда Ол үйрететін жерім да. Бірақ сен бар ғой. Мынау пойыз жолды аламыз және де рычаг. Мен де таңғы 5-те тұрып алып, Рычаг. бірақ кейінгі кезде жарты сағат Қараңыздар. Осыны аламыз да, бұрылып қоямыз, мына жерге қоямыз, рычаг аламыз да. Ей, Пуп, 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 пуп. Күшті, иә? Міне, мен сіздерге әр нәрселерді үйреткен. Бұл өмірім менің сіздерге үйрететін жер ғой. Мына рычаг мен не үшін ғой? От жағып, свеча жағып, құттан Ал ендеше, достар, сау болыңыздар. жігіт.